Қазақстандық зілтемірші олимпиада чемпиондары спорттан уақытша шеттетілді. 2012 жылы алынған сынамаларды текстерген халықаралық допингке қарсы агенттік осында ақпарат жариялады. Бұл туралы халықаралық ауыр атлетика федерациясы хабарлап отыр. Бұл тізімде Илья Ильин, Майя Манеза, Светлана Подобедова және Зульфия Чиншанло бар. Олардың алдағы Рио-де-Жанейродағы олимпиадаға қатысу мәселесін халықаралық олимпиада комитетінің арнайы комиссиясы анықтайды. Тостын мәлімдемеге қатысты Қазақстан ауыр атлетика федерациясы мен мәдениет және спорт министрлігі атлеттерге құқықтық жәрдем беруді қарастырып жатыр. Яғни халықаралық ереже бойынша спортшылар мұндай шешімге қатысты апелляция бере алады.